Маман тапшы, техника тозған. Еліміздегі орман шаруашылығының проблемасы оңтайлы шешілмей отыр. Өткен жылы алапат өрт болған Тобыл өңірінде де түйткіл көп. Орманшыға қандай жағдай жасауға жет? Қалың орманды қалай қорғап қаламыз? Өзекті мәселе жайлы өңір тілшілер өрбітеді. Аман қарағайда болған алапат өрттен кейін аймақ шенеуніктері орман шаруашылығына көңіл бөлгені белгілі. Биыл табиғатты қорғау шараларына 7 миллиард теңге қаражат қарастырылған. Қомақты ақшаға 6 өрт сөндіргіш көлігі, 30 трактор, 34 бейне бақылау камералары сатып алынған көрінеді. Қостанай іргесіндегі пригородный орман шаруашылығына әлгі су жаңа трактордың бірнешеуі бұйырыпты, және өзге де керек жарақ заттар жаңарған. Алайда қалың орманды қызыл жалын құрсауынан арашалау үшін ең керегі өрт сөндіргіш көлік. Бұл шаруашылықта 5 көлік бар екен, 5-еуі де тозған. Тағы бір мәселе маман тапшылығы. Жастар жалақысы аз, жұмысқа барғысы жоқ. Пенсияға шыққан кісілер бар, сол кісілер бізде істеп жатыр. Өйткені қызметкерлер қазір тапшы, жетіспейді. Ол енді жалақының аздығынан 40% жалақыны көбейтті. Бұрын 22 жылы орташа жалақы 80-90 мың болатын болса, орманшылардың. Енді бүгінгі таңда қазір 150-155 мыңға жетті. Алапат өрттің алдын алу үшін қызметкерлер қауіпсіздік шараларын күшейтіп, орман шетіндегі жерлерді жырту жұмыстарын жиі жүргізіп жатыр. Шектеулер мен ескертуді елемей, орманда от жағып қауіп төндіретіндер азаймай тұр, дейді орманшылар. Темекі шегеді, от жағады, тамақ пісіретін деген сияқты, ондайларға біз әкімшілік жауапкершілік протокол составлап өтеміз, хаттама деген. Хаттаманы тапсырамыз, штраф 17250 5 РМП. Осы жылда 3 хаттама толтырдым. Орманшылар 19 мың гектардан астам алқапты күні бойы күзетіп, қауіптің алдын алу шараларын қалтқысыз атқарады. Мұндай сәтте мұнараның да рөлі зор. Биік нысанды биыл жөндеуден өткізуге де ақша бөлініпті. Облыс көлемінде 11 орман шаруашылығы бар. Табиғи ресурстар және оны пайдалануды реттеу басқармасының мәліметіне жүгінсек, штаттық қызметкерлер саны 226 адамға көбейген. Орманшылар айлығы 57% артқан, ал жаңарған техникалық база 90% жуықтаған. Тобыл өңіріндегі қазіргі ахуал осындай. Керекудің жағдайы қалай? Әріптесім Өзгеріс Қуанар өрбітеді. Павлодарда мұндай проблема жоқ. Абай облысындағы өрттен де өңірге қауіп жоқ, дейді мамандар. Десе де тілсіз жау бола қалса, сақадай саймыз деп отыр. Көрші өңірдегі өртті сөндіруге құтқарушылар жіберілген. Олар өрттің шығу себебін анықтап, зертханалық жұмыстар жүргізіп жатыр. Бородулиха ауданы ол дейтін Семейдің қасында. Былай айтқанда енді біздерден 300-ден астам километр. Ол енді бізге қарай келе жатса, енді Бесқарағай ауданы, мына екі облыс аралығындағы жоспарларымыз бар. Бір-бірімізге дейтін сағат сайын ақпарат беріп отырамыз, ақпаратпен бөлінісіп отырамыз. Біздер дейтін бізге қарай өрт бұрылып жатса, біздер дейтін әзірленеміз. Ал Ертіс орманы резерватында бақылау күшейген. Мұндағы Шалдай және Бесқарағай орман шаруашылығында 6 бірдей бақылау бекеті қойылған. Онда мамандар күні-түні кезекшілік атқарады. На всех постах установлены емкости. Барлық бақылау бекеттерінде 75 текше метрлік су құятын бөшкелер қойылған. Барлық орман шаруашылықтарында өрттің алдын алуға арналған шаралар қарастырылған. Су алатын құдық, су тартатын насостар, бензинмен жұмыс істейтін генераторлармен қамтылған. Жеке құрам арнайы киіммен толықтай қамтамасыз етілді. Қажетті құралдар жеткілікті. Техника, маман тапшылығы жоқ. Биыл өңірдегі орман шаруашылықтарында 6 өрт оқиғасы тіркелген. Оның 3-і найзағайдың түсуінен болыпты. Салдарынан 40 гектар аумақ отқа оранды. Өзгеріс Қонар, Заңғар Санай, Астана Таймс.